Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандының 65-05 әскери бөлімінде 19 жастағы сарбаз өз-өзіне қол жұмсады. Осының нәтижесінде мен айталам, что жарғыдан тыс әрекеттердің болмаған жөн. Қаламызда жақыннан оңбай опық жеген әйел 25 жылдан бері далада қаңғып жүр. Қаламыздағы нөмірі 58-ші мектепте кадет сыныптар арасында балық кезілді. Тағы да сарбаз өлімі. Қарағандының 65-05 әскери бөлімінде 19 жастағы Мырзабай Сапырбаев өзіне өзі қол жұмсады. Долинка кентіндегі түсеу мекемесін қараулдап тұрған жас жауынгер қолындағы қарумен өзінің басынан атқан. Мырзабай Сапарбаев 2013 жылдың күз айында әскери бөлім құрамына шақырылған. 17 мамыр күні жас сарбаз әдеттегідей қарауылдағы міндетін атқарған. Мінезімен тәртібінде еш олқылық байқалмаған азаматтың бұл іс-әрекетке не итермелегені әзірге белгісіз, жұмбақ ретінде қалып отыр. Өмірі қыршынан қиылған Алматы тумасының өлімі бүгінде тексерілу үстінде. Осы сарбаздың мәйітіне медициналық сараптама жүргізілген болатын. Бұл сараптамада басқа жаңағы басынан алған жарақаттан басқа денесінде ешқандай жарақаттың табылмаған айтқым келеді. Және де барлық жаңағы қазір қызметтік тергеу жұмыстар жүргізіп жатыр. Осының нәтижесінде мен айталам, что жарғыдан тыс әрекеттердің болмаған жөнінде. Ал қаламызда жақыннан оңбай опық жеген әйел 25 жылдан бері далада қаңғып жүр. Пәтерін туған апасы сатып жіберген Мариям Смағұлова бүгінде даладағы орындықтарды паналауға мәжбір. Баспанасыз күй кешкен Смағұлованың жағдайын біздің тілшілеріміз біліп қайтты. Бара жері басар тауы қалмаған Мариям мамық төсектің жылылығы мен дәмді тағамның ыстығын ұмытқалы қашан. 90-шы жылдардың басында сіңілісінің жоқтығын пайдаланған апасы пәтерді әлдекімдерге сатып, Мариямға бақыр тиын да ұстатпаған. Не баспанасы, не тұрақты жұмысы жоқ әйел құжаттарынан да айырылған. Я уехала в Алмату, а когда приехала... Мен Алматыға кеттім. Келсем пәтерімді апам сатып жіберіпті. Ол кездері тұрғын үйлер бұзылып жатқантын. Барлығы жан жаққа көшіп жатты. Ал құжаттарымды мен сол Алматыда жоғалтып алғам. Бір кездері баспаналы болған Смағұлованың бүгінде қапшығынан өзге дүниеде қалмаған. 25 жылдан бері көргеннің табалдырығын сығалап жүрген әйел даладағы орындықтарды жатын орынға айналдырған. Тағдыр тәлкегіне түскен Мариямның күні қайыр сұраумен өтетін көрінеді. Адамдар көмектеседі. Өзім адамдардан көмек тамақ сұрасам, міндетті түрде береді. Қайырымды жандар бар ғой. Ал туғаннан безген апасы бүгінде Абай қаласында тұрады. Оның бір ретте болсын іздеп жағдайын сұрамағанына қарағанда, бір құрсақтан шыққандарын ұмытса керек. Әдемі қартаюды аңсаған 53 жастағы елдің тағдыры тек қайырымды жандардың қолдарында. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасындағы Испания корольдігінің төтенше және өкілетті елшісі Мануэль Лароча Парада ресми сапармен аймағымызға келді. Қарағандының бар жақсылығын асырған облыс басшысы Бауыржан Әбдішев қонаққа кеншілер шаһарын таныстырды. Сарыарқаның табиғатын, экономикасын, ғылыми техникасы мен мәдениетін сөзіне тірегеткен облыс басшысы Бауыржан Әбдішев ең бірінші аймақтағы өндіріс әлемнің 40 еліне экспортқа шығатын жеткізді. 2013 жылғы қорытынды бойынша ішкі тауар айналымы 9,7 миллиард долларды құраса, соның 30 миллион доллары Испан елінен. Айта кететіні, бұл испандықтар мен екі өнеркәсіптің өзара келісім құрғандағы көрсеткіші. Аймақ басшысы, сіздердің еліңізбен әлі де жасалынатын іске асатын тірліктер жетер. Я хочу вам выразить слова благодарности, что... Мен үлкен алғысымды жеткізгім келеді. Қонақжай Қазақстанның жылдан жылға дамуы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасы. Әр елмен жақсы қарым-қатынаста болу халық айнасы. Сондықтан да әлі де атқарылар жұмыс көп. Өндіріс ортасын ауыз толтырып қанша мақтасақ та, өкінішке орай тарих беттерін еш жоя алмаспыз. Дәл осы кеншілер аймағында кеңес дәуірінде ең үлкен нөмірі 99-шы Спасск еңбекпен түзеу лагері орналасқан. Әртүрлі ұлт өкілдерінің қатарында 152 испандық әскери тұтқындар мен бас бостандығынан айырылған азаматтар да болған. Қарлақта қаза тапқандардың тізімі мен карточкалары үшін өткен жылы естеріңізде болса, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа Испан елінен алғыс хаттар да жеткен болатын. Енді оның туыстары мен испан Қарағанды қаласына сол ерлікпен қаза болғандарға ескерткіш орнатуды жөн деп шешіпті. В принципе, podríamos llegar
Өткен жылдың қараша айында барлық қарлықты қаза тапқан еңбекшілердің туыстары мен еліміз атынан алғыс хат жібердік. Әлі де алғысымыз шексіз. Ойымызда бір ғана міндет: сіздің басқарып отырған аймаққа сол марқұмдарға арнап ескерткіш орнатсақ дейміз. Осы жылдың қысы басталмай тұрып іске кіріссек, нұр үстіне нұр болар еді. Әрине, жұмысыңыз қауырт екенін ескереміз. Десе де, бұл біз үшін үлкен іс. Испандықтар әскери тұтқындағы азаматтар жайында деректі фильмді де шығаруды жоспарлап қойыпты. Әлемнің 32 еліне көрсетуді мақсат еткен олар тарих беттерін қайта парақтауды сұрады. Ал екі жақты ынтымақты берік ұстаған Бауыржан Әбдішев қолдан келер істе аянбауын уәдетті. Біз барлық қолымыздан келерін жасаймыз. Жаз айларында өз жоспарларымыз бар. Алайда бұл жобаңызды қолдаймыз. Әріптестерімен бірлесіп тез арада шешуді де қолға аламыз. Марқұмдарға құрмет қашанда міндетіміз. Сондықтан да сіздің жобаңызға бір жағынан ризамын да. Сөз соңында облыс басшысы Бауыржан Әбдішев бірлесе жұмыс атқаруға шақырып, құрметті қонаққа дәстүрге айналған кеншілер мүсінін сыйға тартты. Он находится в центре нашего города. Да, на память о нашей сегодняшней. Спасибо большое. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет: эконом-серия профиль Галтек 53 серии, эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламызда биылғы жылы екінші облыстық жексенбілік өткізілді. Қала көшелерін абаттандыру мен ағаш отырғызуға бағытталған шараны облыс әкімі Бауыржан Әбдішев тікелей басты назар қалды. Осы уақытқа дейін шаһардың тазалығы мен гүлденуі мақсатында өткізіліп отырған жексенбілікке 100 мыңға жуық адам қатысты. Соның нәтижесінде 10 мың талай келсе, 10 мың гектар айналасында қала аумағы күл қоқыстан тазартылған. Аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев те өзі бастап шырша отырғызып, атқарылып жатқан істердің бақылауда болатынын жеткізді. Өзіміздің жоспар бойынша енді күзге дейін біраз облыс бойымызда біраз абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Мынау жаңағы саябақтар жөнделеді, жолдар жөнделеді. Ол деңгейде сол жаңағы жұмыстармен қоса бұл жұмыстар ары қарай тазалық жұмыстары жалғасатын болады. Әрбір бейсенбі сайын таза бейсенбі деген шарамыз бар. Ол кезде де жұмыстар, бүкіл жаңағы мекемелер, орта шағын бизнес, басқа мекеме аулаларын, оның бәрі бақылауда болатын болады. Аулалардың тазалығына 24 мың мекеме қызметкерлері атсалысып отыр. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші көп болып, бірлесе атқарған шаралар көгалдандырумен қоса ауа тазалығын сақтап қалуға да септігі тимек. Осы аймақта 100 шырша, сибирский шыршаны салып отырмыз. Оның ерекшелігі біздің ауа райыға өте төзімді. Енді біз бұны салғаннан кейін әрине күтіп баптап өсіреміз. Жұмасына екі рет суарамыз, недерін саламыз, химикаттарын өзі осы шыршаға төзімді.
Енді ойлайым, бір 5-10 жылын ішінде бұл осы аймақ, осы жер гүлденіп шығады деп, көркейіп. Жыл өткен сайын жапырағын кенге жайған жасыл желектер қаламыздағы көшелердің сәнін келтіруде. Жаңадан отырғызылған көшеттер алдағы 10 жылда қаламыздың көркіне көрік қоса түспек. Мақсат Бисенаев, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанд телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихатының кезекті 35-ші сессиясында депутаттар 2013 жылғы қазына қаржысының орындалысын талқылады. Әкімшілік қызметкерлері тиісті қаржының қайда жұмсалғаны туралы баяндап, халық қалаулыларына түсіндіріп өтті. Бюджеттен бөлінген қаржыға 19 мемлекеттік мекеме 110 бағдарламаны жүзеге асырған. 2013 жылы қала бюджетінен 47 миллиард 700 миллион теңгенің астам қаражат жұмсалған. Атқарушы органның өткен жылы қазына қаржысын қайда жұмсағанын әкімнің орынбасары Ерікбек Ағатанов атап көрсетті. Барлық бағдарламалар құжатта көрсетілгендей шара аясында жүргізіліп, нәтижесінде тиісті жұмыстар жоспар бойынша орындалды. 2013 жылдың қорытындысына тоқтала кетсек, 23 мақсат, 34 тапсырма, 37 көрсеткіш, 85 шара нәтижесі, жалпы барлық жұмыс 94.4%-ға атқарылды. Бұны жоғары жетістік деп айтуға болады. Қала бюджетінің орындалысын тек депутаттарғана қадағаламайды, Қарағанды облыстық ревизиялық комиссиясы да бақылауда ұстайды. Атқарушы органдар бағдарлама бойынша жұмыс істеп, қазына қаржысының қажетті шараларға жұмсалғанын біз тексеру барысында анықтадық. Сараптама жүргізгенде жергілікті атқарушы органдар кешенді бағдарлама аясында тиісті жұмыстарды толықтай атқарған. Қаржысын жұмсап үлгермегендер қазынаға қайтадан қайтарады. Сессияда қаржының бөлінісі ғана емес, қаншалықты тиімді жұмсалғаны да талқыға салынды. Былтырғы жылы бюджеттің дұрыс жүргізілуі күткендегіден жоғары нәтиже көрсеткен. Основанием служат материалы. 2013 жылғы қала бюджетінің орындалу барысы қалалық экономика және қаржы бөлімінде сарапталып, облыстық ревизиялық комиссияның тексеру нәтижесінде 103.7%-ға атқарылған. Барлық жұмыстар жоспар бойынша жүргізілген. Бір сессияда қаланың қазына қаржысына сараптау жүргізу мүмкін емес. Депутаттар қаржы мәселесінде шенеуніктермен бірнеше жиындар өткізген. Шахар бюджетінің 2013 жылғы орындалысы бойынша сұрақтар тұрақты комиссияның отырысында және білім мекемесіне қалалық құрылыс бөлімдерінің нысандарына бюджеттік бағдарламаның жүргізілу барысын бақылауда арнайы талқыланған. Сондай-ақ тиісті жұмыстар алдағы уақытта жалғасады. Қалалық депутаттардың барлық ұсыныстарын шахар әкімшілігі бюджеттік бағдарламаны дайындауда және орындауда келесі 2014 жылғы бюджетті қарастырғанда ескереді деп сенеміз. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Гоголь атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында әдебиет өмір айнасы атты кітап фестивалі болып өтті. Салтанатты кешке аймағымыздың белгілі ақын жазушылары мен Шығыс Қазақстан облысының өнер адамдары ғылыми әмбебап кітапханасының мамандары қатысты. Шара аясында сөз зергерлері мен кітапханашылар ағаш отырғызып гүл екті. Әлемді технология жаулап келе жатқанмен кітапхана оқырманның өрісін кеңейтетін білімнің қайнар көзі екенін жиналған қауым анықтап берді. Өткен тарих пен жаңа заманның көрінісін дәріптеп, әдебиет пен мәдениеттің жарысына айналған кітапхана мерекесінде аталмыш мекеме директоры арнайы келген қонақтарға ризалығын білдірсе, ақындар жырдан шашу шашып, оқырмандарын бір серпілтіп тастады. Құрметті оқырман қауым, бүгін біз Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойына, Гоголь атындағы кітапханасының 80 жылдық мерейтойына және де 21 мамыр мәдениет саласы қызметкерлерінің күніне орай арнайы осы кітап фестивалін өткізгелі отырмыз. Өтті өмір ойлардың орманында Мүсет Қайбат ақынның соңдарында әлі Дантес бар тірі жүрген пиццелет жоқ тек қара қолдарында. Дүниежүзілік кітап күніне және мерейтойлардың тоғысқан кезеңіне орай фестивальге өңіріміздің ақын жазушылары мен Семей өлкесінің шығармашылық өкілдері қатысты. Кітапхана жанындағы Жыр Жауһар поэзия клубы да салтанат шараның көпшіліктің көңілінен шығуына атсалысуда. Бүгінгі мереке кітап фестивалі дүниежүзілік кітап мерекесі және авторлық күніне орай ұйымдастырылып отыр. Осы бүгінгі кітап фестивалі бұл фестивальға Шығыс Қазақстан облысының орталық кітапханасынан білікті мамандар қатысып отыр. Осы мерекенің аясында біз Жыр Жауһар поэзия клубының шағын аллеясын жасамақшымыз.
Елімізде Павлодар, Қарағанды, Ақмола, Шығыс Қазақстан 4 аймақ бойынша кітапхана қорын көбейтіп, оқырманды тарту мақсатында интеграциялық келісім шарт орнаған. Абай Шәкәрімнің елінен ат артып келген қонақтар 130 жылдық тарихымен 4,5 мың сирек қоры бар облыстық Абай кітапханасының кітаптарында ала келіпті. Кітаптар сандық үлгіге көшірілгендіктен оқуға да тиімді жағдай жасалған. Алтай Ертіс кітапхана топтама кітабын әкелдік, соның тұсаукесерін өткізіп отырмыз. Оқырмандарыңыз қолдап, сұраныс көп, антам боп, осындай сирек қор, Абай ұстаған кітап па, рас иісі қандай, осы кітаптың керемет деген ғажап кітаптар мүмкіндік туып отыр бүгін. Шара барысында кітапхана ауласын абаттандыру мақсатында Жыржауһар поэзия клубының аллеясы ашылып, тал мен гүл отырғызылды. Аллеяны көріктендіруге кітапхана қызметкерлерімен қоса ақындар мен қонақтар да қатысты. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламызда 10-шы облыстық жастар Дельфи ойындары өткізілді. Қайырымдылық пен жасампаздық мұратын насихаттауға бағытталған шара барысы жастардың шығармашылық қабілеттіліктерін арттыруға да мүмкіндік болмақ. 2002 жылдан бастап ТМД мемлекеттер арасындағы Дельфи ойындарыны өткізіп тұру дәстүрге айналған. Биылғы жылы Орал қаласында өтетін республикалық байқауға іріктеу мақсатында ұйымдастырылған гала-концертке облыс аймағынан 135 үміткер қатысып отыр. Мирас Құттыбай өткен жылғы сайыстан қарағандылықтардың жүлделі оралғанын тілге тиек етіп, биылда жеңіс тұғырынан көрінетініне сенімділігін жеткізді. Биылда республикалық Дельфи ойындары Орал қаласында өтеді, сондықтан да біздің бүгінгі жолдамалардың жастарымыз үлкен жеңіспен келеді деген сенімдеміз. Бүгінгі барша Қарағанды облысының әр аймақтарынан 135 қатысушы бүгінгі Дельфи ойындарына қатысып отыр. Өте жоғары көрсеткіш. Қаламыздағы нөмірі 58-ші мектепте кадет сыныптар арасында бал өткізілді. Орта буындағы оқушылардың патриоттық сезімдерін оятуға негізделген жарысқа бүлдіршіндер әскери үлгіде киініп өнерлерін ортаға салды. Кадет сыныптар арасындағы бал аталмыш оқу орында жылына бір мәрте өткізіліп келеді. Жасөспірімдерді тәрбиелеуде мектеп қабырғасынан бастау алып отырған осындай шараға ұйымдастырушылар да әрдайым дайын екендіктерін жеткізді. Күні нақты айтулы күні кадеттердің балы болайын деп жатыр. Бүгінгі бізде кадеттердің балында 40 жұп, яғни 40 кадет, 40 алия оқушылары. Және де көп деген қонақтар шақырдық, яғни офицерлар келеді, үлкен айтулы кісілеріміз келеді. Мен ойлаймын, что бүгінгі кешіміз бізде өте-өте жақсы өтеді. Байқауға қатысқан шәкірттердің барлығынан елге деген сүйіспеншілік пен жігер байқалып тұрды. Әуелеген ән мен күмбірлеген күйде шығармашылық кештің ажарын аша түсті. Бүлдіршіндер де бүгінгі шараның маңыздылығына сенімді. Мен өте қуаныштымын. Бірінші рет кадетский бал өтейін деп отыр. Мен өте қобалжып тұрмын. Маған кадет болған ұнайды. Мен өскен кезімде өз отанымды, өз әскери борышымды өтегім келеді. Бүгінгі біздің кешіміз кадетский бал деп аталады. Бүгінгі бал біз жақсы өтеді деп ойлаймыз. Біз әлиялар және кадет сыныптармен билейміз. Жастарға рухани сезім мен сенім ұялататын осындай шаралар әлі де болса өз жалғасын таппақ. Сонымен қатар, мен өз елімнің ұланым деген әрбір жанға үлгі болар анық. Мақсат Бисенаев, Олжас Габасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.